Маңғыстау облыстық азаматтық альянсы заңды тұлғалар бірлестігінің ұйымдастыруымен қаңтар айында қазақ тілді журналистерге ауқымды тренинг өтті. Шараға Маңғыстау мен Батыс Қазақстан облысынан 15 журналист қатысты. Оларға ақыштан келген және тәжірибелі қазақстандық мамандар бір апта дәріс оқыт. Журналистер де алған білімдерін практикада қолданып, мемлекеттік органдардың ашықтығын және есептілігін арттыру, идеяларды іздеу, ақпарат көздерімен жұмыс жасау, фактілерді тексеру және оларды жылжыту тақырыбында журналистік зерттеу жүргізді. Алып отырған тақырыбымыз қазір таңда өте өзекті. Соның ішінде мен айтар едім, орыс тілді жаңа мақалалар, зерттеулер өте көп, бірақ біздің алаңдатқан осы қазақ тілді журналистердің арасында осындай нақты анализ жасау, нақты осындай деректермен, ашық деректермен жұмыс жасау, осындай қоғамдық мониторинг әдістерін, құралдарын пайдалану баяу екені, сондай аз екендігін байқадық та, осы қазақ тіл журналистердің әлеуетін көтерек деген бір жоспарымыз болды. Мен ойлаймын, осы жоба аясында біз сол мақсатымызға жеттік. Журналистер қазір өз тәжірибесінде мына үйренгендерін пайдаланып та отыр деп айтуға болады. Тренинг нәтижесінде 13 мақала жазылған. Шілде айында іріктеу комиссиясының отырысы өтіп, маңғыстаулық 3 журналист пен Батыс Қазақстан облысынан 2 журналистің мақаласы іріктеліп алынды. Үздік атанғандардың қатарында Маңғыстау медиа кезет сайтының тілшісі Жұлдызай Қалиева да бар. Ол тренингте алған біліміне сүйеніп сараптамалық мақала жазды. Айтуынша, сабақтардың зерттеу жұмысына көп көмегі тиген. Жалпы мындай тренингтер журналистерге өте қажет, өйткені қазір журналистика саласында үздіксіз даму керек. Конкурста мен жаңа өзен қалалық білім бөлімінің мемлекеттік сатып алу порталына жариялаған тендерін зерттедім. Яғни Алматыдан келетін оқулықтар мен оқу әдістемелік құралдардың қанша қаржыға келетінін, яғни соның құнын есептедім. Өткен жылдармен салыстырып, жаңағы сараптамалық материал жаздым. Нәтижесінде үздік атанып шыққан екен, қуаныштымын. Және де осы ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін өзімнің. Мамандар журналистердің әлеуетін арттыруға арналған тренингтер алдағы уақытта жалғасатынын айтты. Айта кетейік, Маңғыстау облыстық азаматтық альянсы өткен жылдан бастап Қазақстандағы ақш елшілігінің қолдауымен мемлекеттік органдардың есептілігін қазақ тілді журналистер арқылы нығайту жобасын жүзеге асырып келеді.